Саламатсыздар ма, құрметті студенттер, дәріс тыңдаушылар. 10-шы дәрісіміздің тақырыбы оқыту нәтижелерін бақылауды және өлшеуді цифрландыру деп аталады. Яғни, білімді бақылау мен бағалауда цифрлық технологияларды қолданып, меңгереміз, әдістерін меңгереміз. Және төмендегідей сұрақтарды тоқталамыз. Ол педагогикалық өлшеуді автоматтандыру. Екінші сұрақ тест түрлері. Ақпараттық және қатынастық технологиялардың құралдарын көбіне оқыту нәтижесін бақылау және бағалауды автоматтандыруға қолданады. Өздеріңіз білесіздер, я біз оқу үрдісінде қалыптастырушы бағалау болсын, қорытынды бағалау болсын, аралық бағалау болсын, цифрлық білім ресурстарын қолданып жүр. Мұғалімдер арнайы жасалған құралдарды компьютерлік техниканың көмегімен педагогикалық өлшеу мақсатында және мектепте қолданатын білім электрондық басымдары мен ресурстарын бақылау, бағалау жүйелерін қолданып келеді. Педагогикалық өлшеулерді автоматтандыру құралдарын жасау мен пайдалану барысында бұл құралдардың оларды қолдану әдістерінің барлығы бақылау мен бағалау мақсатынан тәуелді болады. Яғни, қазіргі өлшеу материалы және өлшеу құралы көбіне біз нені қолданып жүр, тест пайдаланып жүр. Бұл термин ақпараттық және қатынастық технологияларды өлшеуді автоматтандыру барысында барлық жағдайда дерлік қолданылады. Бізде дәрістен кейін блиц-тест, практикалық сабақтан кейін блиц-тест, аралық бақылауда тест тапсырмаларын қолданып жүр. Қазіргі мына пандемия жағдайында қорытынды бақылауда да тестті біз қолданамыз. Тесттердің қазіргі түсініктігі жеткілікті кең және өзіне барлық дерлік мектептерде қолданылатын өлшеу материалдарын олардың түрі мен мазмұнына қатыссыз қосып алады. Білімді осылай анықтау тәсіліне жалпы қызығушылық оның жақсы жақтарын бізге анықтап берді. Біріншіден ол тестілеу процедурасын формализациялау, унификациялаудың жоғары дәрежесі. Бірнеше компьютерде бір уақытта тестілеу жүргізудің мүмкіндігі. Өздеріңіз көріп отырсыздар, я компьютерный классқа біз уақыт-уақытымен кез келген топты тестілеуге кіргізіп, уақытты үнемдейміз. Екіншіден ол қолдануға ыңғайлы. Үшінші жергілікті компьютерлі желі немесе ауқымды ақпараттық желі интернеттің көмегімен қашықтан тестілеу мүмкіндігін ұйымдастыру. Яғни осы қазіргі оқу үрдісінде бізде универ жүйесін қолданып отыр, Платон жүйесін қолдандық, модуль жүйесін қолданып жатыр. Ондағы тестілеу жүйесі сразу бірден бағалаған бағамыз базаға еніп отырады. Тесттер бақылау мақсатында қолданылады. Бұл жағдайда олардың көмегімен бір немесе бірнеше оқу курсының тақырыбын оқып бітірген оқушылардың білім сапасын анықтаймыз. Біз тестті күнделікті сабақты ағымдық бақылау жасауымызға болады. Сол тақырыпты қалай меңгерген, немесе нақты бір бөлімнен кейін, тараудан кейін өткізуімізге болады. Сондай ақ тесттерді қолдану оқу процесі барысында мүмкін және міндетті. Бұл жағдайда тесттік материалмен жұмыс жасау оқушылардың өзіндік практикалық жұмыс жасауы негізінде жүзеге асады. Және аналогты оқыту және өз қатесімен жұмыс принципімен оқытуды жүзеге асыруға болады. Былай қарап отырсаңыз, бізде үйретуші дайындық ретінде тренажер мақсатында тест тапсырмаларын дайындауға болады. Ол мезгілде біз жауабын көріп отырамыз. Дұрыс, дұрыс емес деген сияқты тестілеу барысында студент пен оқушы өз қатесін сол жерде анықтай алады. Мынарада қарап отырсаңыздар, ақпараттық коммуникациялық технологиялар пәнінен тест түрлері беріліп тұр. Бұл жерде аралық бақылаулар бірінші, екінші, үшінші, төртінші дегендей тарау бойынша да бөлуге болады. Және финальный экзамен, яғни ол қорытынды экзамен. Жауаптар реттілігін біз қазір A, B, C, D, E деп универ жүйесінде біз қолданып жүр. 5 жауап, 5 жауаптың біреуі дұрыс,
Ал мына мисалда 3 жооп, 3 жооптун бирөө дөрөс. Қорытындысында тесттік материалдар диагностика мақсатында жету үшін қолданылатын құрал ретінде қолданаламыз. Бұл жағдайда тестілеу қорытындысы нәтижесінде оқу сапасына оң әсер ететін кейбір мазмұндық әдістемелік ұйымдастырушылық іс-әрекеттер қабылданады. Мына қарап отырсаңыздар, сокративте қабылданған тесттің қорытындысы тұр. Толық диагностикасы беріліп тұр. Мысалы, бірінші студенттің қай сұрақтарға дұрыс жауап бергендері жасыл түспен, қызылмен болса қате екендігін көруге болады. Уақыт аралығы, тест шапшаңдығы, сұрақтың күрделігі. Жалпы толық диагностиканы біз анықтай аламыз. Тестерді топтастыратын болсақ, деңгейлік деп, 4 деңгейлікке бөле аламыз. 1-ші, 2-ші, 3-ші. 1-ші деңгейлік тестер оқушылардың біліктілігі мен көмекпен тексеруге негізделеді. Бұл тестер анықтау, тапсырма, я немесе жоқ деген жауапты сұрайды. Айырмашылықты тесті, берілген жауаптардың арқайсының дұрысын таңдау, классификацияға тестер, 2 жауаптың сәйкестігін табу, тапсырмасы. Енді қарап отырсаңыздар, бірінші деңгейлікте біз iSpring Suite-тің мүмкіндігін пайдаланып құрған кезде, ол жерде 11 түрлі тесттің түрі түре. Сол жерде біріншісі я жоқ, сәйкестендіру деген бар, реттілік деген бар. Бірінші деңгейге осы тұрғыдағы құрылған тест тапсырмалар жатады. Екінші деңгейлік оқушылардың біліктілігін өз бетімен еске сақтау арқылы еске түсіру және оның алдында алынған білімді алгоритмдік түрде қолдануға негізделеді. Оларға құрастыру тесттері, тапсырмаларда бос орын қалған құрастырушыны толықтыру. Құрастыру тесті бұл тесттің тапсырмаларын жадының өз бетімен еске түсіруге арналған типтік тапсырмалар болып келеді. Яғни бізде естеріңізде болса бос орын қалдырылады. Жадыда бірнеше вариант болады. Соның ішінен дұрысын таңдап, сол орынға қою, яғни бос орынды толтыру. Келесі, үшінші деңгейлік тестер оқушылардың эвристикалық типтің іс-әрекетіне дайындығын анықтайды. Бұл типтік емес тапсырмалар. Бұл тапсырмаларда мақсат айқын, бірақ жайлықтай белгілі емес. Бұл жағдайда мақсатқа жете аламыз. Типтік әрекеттің игерілген ережелерін алдын ала трансформациялау және оларды берілгендер шешуге қолдану қажет етеді. Жағдай алдын ала бізге қандай болады белгісіз. Төртінші деңгейлік тестер оқушылардың шығармашылық іскерлігін анықтау үшін қолданылады. Олардың жаңа ақпаратты алу үшін іздене алу қабілеті ескеріледі. Бұл тест мәселелер, яғни шешімдерді белгісіз және алдын ала белгі әдістерін қолданып шешу мүмкін емес тапсырмалар мен алгоритмдерден тұрады. Тест тапсырмаларының топтары. Сондай-ақ, ақпараттандыру үрдісінде ереже бойынша құрастырылған тест тапсырмаларының топтары қолданыла алады. Бұл топтарға мыналарды жатқызуға болады, немесе былай топтастыруға болады. Бірінші, таным процесінің деңгейін оқушылардың ойлау функциясын анықтауға арналған интеллект тестері. Мен қанықпен бояп қойдым. Екіншіміз ол қабілеттілік тестері. Яғни оқушылардың іскерліктерінің әртүрлі түрлерін игеруін анықтауға арналған. Үшінші меңгеру тесті, яғни білімін, біліктілігін, дамуын тексеруге арналған. Білімді қалай меңгерді, біліктілігі қалай дамыды, осыны анықтаймыз. Келесі тұлғалық тесттер оқушылардың эмоционалды, ерікті қасиеттерін анықтауға арналған тест түрлері. Дегенмен, жалпы орта білім беретін мектептерде қолданылатын әртүрлі тесттердің ішінен ең көп және көп қолданылады қабілеттілік тесттер болып табылады. Педагогикалық өлшемдерді автоматтандыруға бағытталған ақпаратты коммуникациялық технология құралдарын қолдану барысында
оқушылардың білім нәтижесінің өлшемдерінің және олардың шығармашылық жалпы білім беретін мектептердің мемлекеттік стандартына сай келуінің ең басты негізгі қадамын көрсету керек. Бүгінгі дәрісімізге сәйкес бекіту сұрақтары беріліп отыр. Осы бекіту сұрақтарына жауап бересіздер және осы аптадағы сырыспы тапсырмаларын орындаймыз. Дәрісіміз аяқталды. Назарларыңызға рахмет. Сау бол.